соңғы бір айда павлодарлық дәрігерлерге ауыр жүк артылды. КВИ-мен науқастанғандар саны артып кетті. Модульдік инфекциялық госпитальдің іші сырқаттанғандарға толды. Өңірде эпидахуал тұрақтанбай тұр, бірақ күрес жалғасуда. Дома будете принимать дальше антикоагулянты, это те же кровоснабжающие препараты, хорошо? Актив в поликлинику будет передан сегодня же, и вам будет отправлена мобильная группа. Емделуші Константин дәрігерін мұқият тыңдап отыр. 58 жастағы павлодарлық коронавирусты жеңді. Ауыр күндер артта қалды. Сөзінше 10 күн бойы денсаулығы нашарлап, дене қызуы көтерілген. Аурудың белгілерін жай ғана суық тию деп ойлаған. Бірақ күн санап жағдайы нашарлағандықтан дәрігер шақыртуға мәжбүр болған. ПТР тестілеуде коронавирус расталып, өкпесінің 44% зақымданғаны анықталды. Кто не верит, тот поверит только тогда. Өз басынан кешкен адам ғана сеніп түсінеді. Менің дәрігерім Рустам Қайраулыұлы Әбілбейісов. Кті жасағанда бірден ештең етпейді, бәрі жақсы болады деп сендірді. Жақсы сөзбен қолдады. Оның өзі сауығып кетуіме септесті. Рустам Қайраулыұлы Әбілбейісов. Модульдік инфекциялық госпитальдің жансақтау бөлімшесінде 20 адам жатыр. 5 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Бөлімше меңгерушісі Александр Радетелевтің сөзінше, қаңтар айынан бастап өңірде реаниматологтарға жүктеме артты. Ем-дом шаралары сырқаттанушының жағдайына байланысты 14 күн мен 1 ай уақыт аралығында жүргізіледі. Барлық науқастардың жағдайы ауыр. Басым бөлігі 75 пен 80 жас аралығында. Қазір ең жас науқас 56 жаста. Модульдік инфекциялық госпитальға орташа және ауыр халде науқастар келіп түседі. Осыған дейін орташа есеппен 50, қазір 190 адам ем қабылдап жатыр. Көбісі егде жастағы науқастар. У всех, естественно, КВИ положительный плюс, который взят был. Біз омикрон жеңіл түрде өтеді десек, бұл жастар мен орта жастағы адамдар үшін ғана. Ал үлкен жастағы сырқаттанушылар көбінесе жансақтау бөлімшесінен бірақ шығып жатады. Яғни олар жиі ауырады. Возраста, да, и для среднего возраста, для людей старшего возраста он также опасен. Тағы бір мәрте еске саламыз, індеттен аман қалудың бірден бір жолы вакцина салдыру. Самал Қалиқызы, Мұрат Әбілмәжит, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.